Сәлем, достар! Сіздермен мен, Джокер Фиас каналы. Бүгінгі каналда мен бүгін осы каналымда мен сіздерге пиар жасаймын деп айта алмаймын, бірақ сіздерге мен Армани арнасы деп деген каналды ұсынамын. Бұл каналда сіздер летсплейлер, атыс ойын, өздеріңізге ұнаған видеолардың бәрін көре аласыздар. О да қазір 76 подписчик екен. Тез былай істейміз. Мысалға, сіздерде былай қызыл кнопка тұрады, басамыз, басамыз и бірден мына қоңыраушыдан «все» деген басасыздар. Сосын вообще мә топ видеоларын көресіздер, топ қылып видеолары. Егер де сіздер бұның каналын әлі білмесеңіздер, сіздер тез тез тіркеліп, әр видеосына лайк басамыз. Достар, егер де сіздер бұл каналға тіркелмесеңіздер, тез бұл каналға тіркелеміз и подписка және де тіркел, лайк бас, комментарий жаз. Бұл каналда тек летсплей шығады дейді, сондықтан да сіздер летсплей көргілеріңіз келсе, бұл каналға тіркелеміз. Бұны 100 подписчикке жетіп, дамытып, 120 подписчикке жеткізуді ұмытпаймыз, достар. Ал ендеше, сіздермен болған Джокер Фиас каналы. Менің видеома лайк бас, комментарий жазып отқандарыңызға көп алғысым шексіз, достар. Мен әр күні тезірек 200 подписчикке жетемін деген ойдамын. Ал ендеше, сау болыңыздар, достар.